Ой, Назлыша, мынау зомбиға ұқсап тұр ғой. Пицца. Пицца жасадың. Мынаны кесіп қою керек қой енді, иә? Иә. Достар, қалайсыздар? Қазір біз Ержігіт екеуміз магазинге келдік. Қазір күшті слайм таңдайтын боламыз. Бүгінгі видеомыз слаймдар жайлы. Кіріп кетті. Ержігіт, байқа, иә? Мынандай түрі бар екен, иә? Мынандай түрі бар, мынандай түрі бар. Hayır, yedim sağ. Тоқтаты. Мынаны алайық. Ben ne yapacağım? Мынаны шақаламыз ба? Розовыйды. Ben Ана, жоқ, анау жасыл ма? Жасыл ма, сондай ғой. Мынандай алсақ ше. Сосын тағы бір не бар еді ғой? Мына түрін алдың ғой сосын, иә? Мына түрі, мына түрі, мына түрі. Не? Фонарь сияқты ғой. Қандай қандай? Мгм. Тағы не аламыз? Адам. Осы жердегі слайм. А, мына жерде екі слайм бар. Телефон екен. Осы екі слаймды аламыз, иә? Телефонды қоя сал. Әлі Альфикошқа аламыз ба? Ат қалай? Бұл қалай қосады білеміз. Ержігіт, мына иә, осы жақтан да алуға болады екен ғой, иә? Ержігіт, мына жерде слайм бар тұғын, міне, тағы да. Анау тұр. Иә. Алсай. Көк, көкті аласың ба? Ана, 600 теңге екен, иә? Альфикошқа ойыншық алайық, иә? Мына жаққа да аламыз ба? Мына күшті ойыншық заттар бар екен, иә? Е, мына жақта бар екен, екеуі. Мына жақта бар екен ойыншықтар. Байқа, қалып қалма. Қандай? Садақ тұр? Е, жоқ, бұл ойыншықтар емес сияқты. Білмеймін. Тауық па, не ол? Ана жүретін ғой. Мен боясын жүретін. Қайсы? Садақ па, бұл не? Пышақ. А, А, бұл дым үстіне демейді, әшейін пышақ. Әшейін пышақ па? Осыны аласың ба ендеше? Жоқ. Енді. Альпикош қуанып қалсын, қазір ойыншық алайық. Мына жерге қойып қояйын. Мына жерге қоя тұрамыз ба? Қоя тұрайық. Так, таңдап алайық енді. Вау, күшті екен, иә? А, мына бір көзіме түсіп тұр, мынау не екен? А, ей, оны қызықпайды да, ол өсіп кетті ғой. А, осындай аласың ба? Нешеу аласың? Онда көк пен қызыл алса, сен бір жолата. Бәрібір сабағыңа керек емес па? Дауысты, дауыссыз деген. Енді астын сызуға ше. Розовыйды алсай, ана розовый. Екі түс па мынау? Иә, екі түс. Енді сосын бір общий тетрадь аламыз деп едік саған, иә? Иә. Ата анамен байланыс дәптерге. Алып алайықшы осы жерден. Слайм аламыз деп барлығы тауып кеткенбіз ше, Ержігіт. Негізі слайм аламыз деп келіп едік қой. Басқа нәрсе алып кеткенбіз ше. А? А, мына вот ала салайық. Мына? Бояйтын сияқты ғой, мына. Не істейді сонда? А, Альпикошқа бір ойыншық алайық, сонымен болды. Назлы шаққа бір слаймды бере саламыз. Альпикошқа бір ойыншық алайық енді. Иә, болды, қозғай бермей қалады олар. Кел. Пайдаланасың ба, жарайды? А, бітіп қалды ма? Ержігіт, не істеп жүрсің, құлап? Достар, Ержігіт қолына толтырып заттар алып отыр. Мынаны аламын, мынаны аламын деп таңдап. Жүр, кеттік. Менің қолымдағы заттарды қараңыздар. Слаймдарды алып алдым. А? Слаймды алдық, барынша таңдап алдық. Енді қазір осы слайммен күшті күшті заттар жасайтын боламыз. Ержігіт асығып күтіп отыр. Күтіп отырсыңдар ма? Ашайын ба тезірек? Альфикош та күтіп отыр, иә? Қазір ашатын боламыз. Мен өзім бөліп беремін, иә? Мынау Ержігітке 2 слайм, мә, таққан мынандай розовый. Мынау Альфикоштікі, ма. Енді мынаны ішіне бөліп беретін боламын, иә? Ашып берейін ба? Жейтін нәрсе деп ойлап тұр ау бұл. Таня, Ержігіт, сен мынауыңды көрмедім мен, дұрыс берші. Мама, басында да слайм. Қай берші көрейін. Баста да слайм бар ма? Вау, 2 слайм ғой сонда, иә? Қане, вау. Мына куроми цветтегі слайм екен, иә? Бүйтіп басасың, Альфикош, бұл жейтін бес. Как көрейік енді, мә, мына қара. Вау, күшті ғой мынау. Мына қара. Вау. Иә? Вау, мына астында ше жылтырағы бар екен. Төмен түсіріп араластырамыз ба? Аламыз. Давай аламыз, иә? Төңкерейік кәне. Вау. Мына қара, жылтырақты қара. Мына қара, мә. Вау. Ака. Не? Ака, ака. Наша, араластыршы, давай. Мама, араластым. Мынаны берсін, бұны. Берем, берем қазір. Вау, Ержігіттікі вообще күшті екен, ә? Мә. Сенікі қатты жұмсақ ау деймін, ә? Иә. Біреуін анда бүйтіп кесіп алып көрші. Енді. Ананы көрсетші енді, екеулікті. Вау! Мә, көп екен ғой ішінде, иә, слайм мына. Мә. Мәссаған. Ас жабысып қалып па? Тата, оны төңкеріп қойсай, солай өзі қазір түсетін шығар. Ананы аша бер. А, түсті ғой. Мә, күшті екен, иә? Вау. Бұны не істейсіңдер енді? Күшті ма иісі? Бай. Мен күшті екен. Күшті ма? Иісі. А, иісі де әдемі бе екен? Кәне, көрейік. Мә. Күшті ғой мынау деген. А. Мына екеуі не істеп отыр? Мына екеуі былықтырып отыр бір нәрсе. Не? Апельсин ба? Сондай болып тұр, иә? Кәмпит па? Апельсин иісі шығып тұр ау деймін. Наз жақтікімен ойнап отырмын. Жылтырақтар ішіне кіріп кетті ау деймін. Наз жақ Даны күтіп отыр, қазір бөліп беремін, иә? Қазір бөліп беремін бәріңе. Берем, берем. Күшті ғой, мына не ойнамайсың, Наз жақ? Бір духи сияқты ма, сондай екен, иә? Кәне? Күшті. Енді анау қандай, көк, иә? Оның иісін көрейікші, кәне. Вау, қақпағы абла сөйтіп ашыла ма екен? Мынаның ішінде бір нәрсе бар сияқты ғой. Шариктер бар екен. Екеуінің иісі бір сияқты, бірақ иістері күшті екен, иә? Оны ашып жаппайсың ба? Ашпайсың ба оны? Ойнамайсың ба енді? Үшеуіне слаймдарды бөліп берді мынандай. Күшті ма, Бекош? Күшті ма? Ананы да көріп жатыр, мынаны да көріп жатыр. Ержігіт, ананы араластырмадың ба не? Жарайды, онда анадан бір нәрсе жасасаңдаршы енді. А, молодец. Жеме. Надан, енді бір нәрсе жасауға болады, иә? Иә. Не жасауға болады, Надан? Ойбай. Бұл да қиын екен. Маған қиын емес. Мына қара. Не? Тас, тата. Е, бар. Жұмсақ қой. Жұмсақ, Жеме, Альфикош. А, мынау да мама, мынаның иісі сондай болса екен, та. Сондай болса екен. Бір Бәрі. нәрсе жасаңдар енді, адам. Не А, жасайсың? мен аяқ киім жасаймын. Аяқ киім жасау. Наша, сен не жасайсың? Как жаса. Өлі Иә. Давай жаса. Ол жасамайды, ол қиын ғой. Біз қазір Альфикош екеуміз күшті нәрсе жасаймыз. А мен машина жасаймын. Машина? Иә. Онда біз Альфикош екеуміз қазір күшті нәрсе жасаймыз. А, жоқ. Машинаның дөңгелесін қап-қара ғой. Иә. Соны әртүрлі пайдаланасың ғой. Иә. А мен көк машина істеймін. Иә. А, свет жанатын ше. О, свет жанатын. А, свет жанатын мынаны қойып болды. Мына қасан сады. Мама, это, мама, кішкене ұстап көрсең, жұмсақ болып Мына тұрады. қақпа қайда? Мама, зомби, мынанда, мынанда істеймін ғой зомби. Зомби істей ме? Иә. Зомбидің цветіне ұқсап тұр шынымен, иә? Ой, таптың ба қақпағын? Молодец. Мына жақта біз Альфикош екеуміз өзіміздің әлемімізді өзіміз теуіп отырық, иә? Кесе ғой мынаны, кес. Альфикошты да көрсетіп қояйын. Альфикош, давай мынаны кес. Мынаны кес, давай. Кес. Кес, не жасақ, не жасақ екен? А? Не жасақ екен? А, үй жасасам. Үй? Иә, үй күшті ғой. Үй. Үй жасаймыз ба? Иә. Үйді қоймын. Гүл жасасам ба екен әлде? Гүл істеймін ғой. Былай гүлді бәрін істеймін. Маған бірақ жасыл келген, жасылды қалдығын пайдаланайыншы. Наса, жасылды білсе? Мама, гүл жасасын, иә, гүл. Гүл жасасын. Е, сары гүл жасайын. Мама, мама. Жасыл, иә. Мынау ма бергені? Альфикош, кес давай. Ей, болды, лақтыра берме, жерге түсіп кетті. Сен не жасап жатсың? Мен машина жасаймын. Машина дөңгелегі ма анау? Вау. Ой. Мына жақ сен не жасап жатсың? Қой. Гүл? Давай жаса, мен де гүл жасап жатырмын. Бастап қойдым уже. Ой, Назышақ, мынау зомбиға ұқсап тұр ғой. Зомби жасапсың ғой сен таза, мә. Ержан машина жасап жатыр, уже дөңгелегін жасап қойыпты. Менің гүлдерімді қараңыздар. А, бұл жай ма? Ойбай, Ержігіт машина жасап. Мә. Күшті машина ғой мынау, синий трактор емес па? Мә, синий трактор. Күшті болыпты ғой. Сен не жасайсың? Менің гүлдерімді қара. Күшті болады. Назшақ, сен не жасап жатсың? Очки. Очки? Сен ойың өзгере береді екен, иә? Наса, очкині ше былай жасайды ғой қазір. Мен былай домалақ жасаймын да. Сосын ше, былай домалақ, былай домалақ істейсің, сосын ортасын былай істейсің ғой. Иә. Сосын очки. Опять Наса. Мачичала, мачичала болып отыр. Альфикоштікін араластырайық. Наса. Мынаусын маған қосады ғой. Беремін қазір. Ішіне жылтырақтарын араластырайық. Араластырайық та тұр. Қара, жылтырақтарын көрдің бе, Альфикош? Ау, созылып жатыр ғой мынау. Пицца жасадың ба? Вау, кәне, кәне. Мынаны кесіп қою керек қой енді, иә? Бүйтіп ортасында да бір қатты кеспе, жаймен кесейік. Бүйтіп татырып жасайын, ашма, Ержан. Деп, деп, деп кесіп қоямыз, иә? Пиццалар сияқты. Мына жерге қойып қояйық. Гүлдің қасына қойып қояйық. Машинаң қайда? Ештеңе етпейді. Машинасы, гүл, пицца. Ержігіт мынандай күшті нәрселер жасап қойыпты. Мына гүлді аяқтапсыңдар, иә? Сосын мынау пицца дедік бағана, иә? Мынау не? Мама, балық. Балық? Иә. Мына Маша Акула медведь. ғой, акула. Маша медведьтегі балық болыпты ғой мынау. Мынау ше? А, мына машинаның дөңгелегі екен ғой. Мына зомбиді кім жасаған? Өлә. Мен де. Точно зомби болып тұр ғой анау деген. Мә, молодец. Е. Мен ғой. А чё, қазір мына тіріліп кетіп жүрмесін масқара болып? А? Мына зомби а деп келіп тұрмасын, мына зомби, мына көр. Әке, жеп қояйын зомби. А деп келіп тұр ма? Ей, қой. Апа, біздің видеоны лайк басып, комментарий жазыңдар. Және бізге тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.